Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында елімізге танымал ақын жазушылармен мәртебелі поэзия мінберінде кездесу Шымкент қаласында дәстүрге айналды. Шаһардың рухани өміріне ерекше серпіліс әкелген шығармашылық кештің бұл жолғы қонағы Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Баян Тіленшина болды. Оңтүстіктің ақын қызы кітап сүйер қауымға қанат қақты, ғашықнама, шабыт шашуы, жыр додасы, жұлдыз жүрек атты жыр жинақтарымен бірге прозалық туындылармен де танылған шығармашылық иесі. Отырар кітапханасында өткен кеште жұртшылық ақынның жырларына құрылған әдеби композицияны тамашалады. Әдебиеттегі үдеріс, шығармашылық шыңдалу, әдеби жанрлардың ерекшеліктері жайында пікір алысты. Сондай-ақ шығармашылық кеште Баян Тіленшинаның «Тұран туы Түркістан», «Әкешім», «Бесік жыры» және «Бақытты бол» секілді әндері шырқалды. Ақын кімнің ақыны ол? Ол халықтың ақыны. Ол жаңағы халықтан алған жиған терген өзінің байлығын қайтадан молайтып, көбейтіп, халыққа беру ол ақындардың міндеті деп ойлаймын. Сондықтан бір әдемі сөз бар, рухани байлық болмаса қазақтың тоқтар қайығы деген. Сондықтан бұл поэзия мінбері рухани байлықтың молаюына, халыққа жетуіне себепкер болады деп ойлаймын.